Премьер-министр Олжас Бектенов теміржол машинасын жасау саласының әлемді көшбасшылармен кездесіп, бірқатар инвестициялық жобаларды талқылады. Алстом француз компаниясы Қазақстанда 10 жылға жуық жұмыс істеп келеді. Осы аралықта ел экономикасында 125 миллион евро инвестиция құйған. 1000-нан астам адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Компанияның Астанада 7 өндірістік базасы ашылған. Онда жолаушылар және жүк электровоздары шығарылады. Бүгінгі таңда өндіріс көлемі бойынша кәсіпорын Қазақстанда теміржол машинасын жасау секторында шамамен 30% алады. Кездесу барысында Алсон басшысы Эндрю Делеони үкімет басшысына электровозға техникалық қызмет көрсететін 4 орталықтың құрылысын басталғандығын жеткізді. Онда 450-ден астам жаңа жұмыс орындарын ашу көзделген. Былтыр біз Қазақстан үкіметімен жаңа инвестициялық жобаны жүзеге асыруға келіскен болатынбыз. Жобаның жалпы құны 50 миллион евро. Қазір оның 20 миллионын инвестициялап үлгердік. Енді электровозға техникалық қызмет көрсететін 4 орталықтың құрылысын бастаймыз. Алғашқы сервистік орталық 2025 жылы Шу қаласында ашылады. Сондай-ақ бүгін премьер-министр Уолтбек америкалық компаниясының президенті Рафаэла Сантанамен де кездесті. Екі жақтан ме барысында теміржол саласына жасыл технологияларды енгізу мәселелер қаралды. Компанияның Қазақстанда локомотивтер шығаратын зауыты да бар. Бұл кәсіпорын ішкі нарықтың қажеттіліктерін қамтамасыз етіп қана қоймай, тымыды елдеріне де экспорттайды. Биыл маусым айында Астанада жаңа инженерлік орталық ашылды. Онда жасыл локомотивтер өндіру жұмысы жүргізіліп жатыр. Жалпы компания 2027 жылдан бастап, келесі 10 жыл ішінде баламалы отын түрлерін қолдана отырып, жаңа өнімдерді дамытуға шамамен 200 миллион доллар инвестиция салуға ниетті. Кездесу соңында Олжас Бектенов өндірісті әр тараптандыруға бағытталған бизнес бастамаларын жоғары бағалайтынын және осындай компанияларға қолдау көрсетуге әрдайым дайын екенін жеткізді. Біз Қазақстанға өтеусіз негізде теміржолдағы жұмыстың тиімділігін жақсартуға қабілетті жаңа цифрлық қондырғыны әзірлеп бердік. Болашақта Қазақстан үшін ғана емес, Орталық Азия мен Африка елдеріне де локомотив шығарамыз деген жоспардамыз.